сөздерді тыңдап қайтала. Келесі батырмасымен қалған сөздерді тыңда. Таңертең, түсте, кеште, бүгін, ертең, кеше, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Сөздерді тыңдап қайтала. Келесі батырмасымен қалған сөздерді тыңда. Таңертең, түсте, кеште, бүгін, ертең, кеше, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Сөздерді тыңдап қайтала. Келесі батырмасымен қалған сөзді сәйкес суретке апарып мәнерлеп оқы. Сөздер кезекпен шығады. Таңертең, ақылдым, түсте, бәрекелді, жарайсың, кеште, ақылдым, дүйсенбі, бәрекелді, жарайсың, сейсенбі, ақылдым, сәрсенбі, бәрекелді, жарайсың, бейсенбі, ақылдым, жұма, бәрекелді, жарайсың, сенбі, ақылдым, жексенбі, бәрекелді, жарайсың. Енді сөздерді жазып шық. Суретке мұқият қара. Таңертең, түсте, кеште, бүгін, ертең, кеше, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Таңертең сен не істейсің? Түскі асты қай уақытта ішесің? Кешкі уақытта не істейсің? Мәтінді мұқият тыңда. Аптада 7 күн бар. Олар дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Мен таңертең ерте тұрдым. Бүгін сабаққа баруым керек. Кеше ауылдан апам мен атам келді. Түсте достарыммен тамақтануға бардым. Ертең жексенбі. Біз кешкісін сабаққа дайындалдық. Сенбі күні тауға барамыз. Мәтінді оқы. Оқылуын ұмытып қалсаң, тыңдағын келген сөйлемнің қасындағы батырманы бас. Аптада 7 күн бар. Олар дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Мен таңертең ерте тұрдым.
бүгін сабаққа баруым керек. Кеше ауылдан апам мен атам келді. Түсте достарыммен тамақтануға бардым. Ертең жексенбі. Біз кешкісін сабаққа дайындалдық. Сен бүгіні тауға барамыз. Аптаның 7 күнін ретімен жазып шық. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап бер. Аптада неше күн бар? Оларда ата. Апаң мен атаң ауылдан қашан келді? Сабаққа қашан дайындалдыңдар? Тауға қашан барасыңдар? Мұқият тыңда. Қазақ тілінде 7 септік бар. Олар атау септік. Кім? Оқушы. Не? Мектеп. Ілік септік. Кімнің? Оқушының. Ненің? Мектептің. Барыс септік. Кімге? Оқушыға. Неге? Мектепке. Табыс септік. Кімді? Оқушыны. Нені? Мектепті. Жатыс септік. Кімде? Оқушыда, неде, мектепте. Шығыс септік. Кімнен? Оқушыдан. Неден? Мектептен. Көмектес септік. Кіммен? Оқушымен. Немен? Мектеппен. Оқып, септігін тап. Мұғалім. Жарайсың. Оқушының. Тамаша. Апаға. Жарайсың. Кітапты. Тамаша. Мұғалімде. Жарайсың. Дәптерден. Тамаша. Айдоспен. Жарайсың. Септіктің сұрағын жазып шық. Атау септік. Ілік септік. Барыс септік. Табыс септік. Жатыс септік. Шығыс септік. Көмектес септік. Менің айтқанымды жақсы түсіндің бе? Сұрағыма жауап берші. Дұрыс жауап кілтте тығулы. Кілтті басып жауабыңды салыстыр. Қазақ тілінде қанша септік бар? Атау септіктің сұрағы қандай? Кімде, неде, қай септіктің сұрағы? Ілік септіктің сұрағы қандай? Кіммен, немен, қай септіктің сұрағы? Мәтінді тыңда. Жалғыз дәрілік өсімдік. Ол хош есті көп жылдық шөптесін өсімдік. Сабағы тік өсет. Оны сабының есін жақсарту үшін пайдаланады. Жалғыздың дәрілік маңызы зор. Жалғыз қандай өсімдік?
дәрлі. Өсімдік. Ол қош есті көп жылдық шөпті. Оның есі қандай? Қош есті, жағымсыз. Сабағы қалай өсет? Қисық, тік. Ненің есін жақсарту үшін пайдаланады? Сабынның, тағамның. Жалбыздың қандай маңызы бар? Дәрілік, шөптік. Қазақстанның астанасы. Тез сұрақтарына жауап бер. Аптада неше күн бар? Көрсет. 5 күн. 7 күн. Кім, не, қай септіктің сұрағы? Тап, атау, ілік. Аптаның басы қай күннен басталады? Көрсет. Дүйсенбі, сейсенбі. Барыс септігінің сұрағын тап. Кімге, неге, кімнің, ненің. Демалыс күн қай күн? Дүйсенбі, жексенбі. Мұраттың әкесі ілік септігіндегі сөзді көрсет. Мұраттың әкесі. Анам мен бардым. Қай септікте тұрғанын көрсет. Шығыс септік, көмектес септік. Кеше келдім. Уақытты көрсет. Кеше келдім. Кімді, нені, қай септіктің сұрағы екенін көрсет. Табыс, жатыс. Ұйқыдан қашан оянасың? Көрсет. Таңертең, кешке. Күшікке тамақ бердім. Қай сөз септеліп тұр? Күшікке тамақ. Жатыс септігінің сұрағын тап. Кімде, неде, кімді, нені? Аптаның қай күні сабаққа бармайсың? Көрсет. Дүйсенбі, жексенбі.